жарақат алдық. Қаншама сотрясение алдық, аяқта кетті, қолда кетті. Рүстем атам екі қарындасын бір атқа ауыстырып жіберген. Кезінде атқа ғашық болған. Қай жағымыздан қате кетті, осы жастар жағымыздан, соны қалай түзейміз, сіздің ойыңыз? Аяғы жаман төрді болайды, аузы жаман елді болайды деп. Бауыржан атамыз айтқан жаңағыдай тәртіпсіз ел болмайды, тәртіпке бас иген қу болмайды деп бекер айтып кеткен жоқ. Сол спорт кешені соғылып ашылса деп арманыңыз бар деп айтып едіңіз. Сол арманыңыз орындалды ма? Және қазіргі таңда ұлттық ойындардың дамуына көңіліңіз толады ма? Ассалаумағалейкум, қадірменді көрермендер. Әулие-ата діни танымдық бағдарламасы өзінің кезекті бағдарламасын бастайды. Студияда мен хабардың жүргізушісі Батырбек Керімбай. Киелі Жамбыл өлкесі атақты атбегілер мен палуандар көп шыққан жер. Солардың бірі студиямыздың қонағы Қазақстан Республикасының көкпардан 9 дүркін чемпионы, Азия чемпионы, халықаралық дәрежедегі спорт шебері, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген жаттықтырушы, көкпардан ұлттық дәрежеде, жоғары ұлттық дәрежедегі төреші, Әулие-ата көкпар командасының негізін қалаушысы, Жамбыл облысы, Жамбыл ауданы, Қаратау ауылының тумасы Нұрдәулет Нәбиұлы Момынов бауырымыз студияда. Ассалаумағалейкум, Нұреке. Студияға қош келдіңіз. Рахмет. Үй іш, бала-шаға, мал-жан бәрі аман ба? Аман есен, Аллаға шүкір. Нұреке, мына бірінші сұрақ менде мазалап жүр, елде де мазалап жүр. Сіз көкпарға қалай келдіңіз? Оған себепші кім? Одан кейін жаңа ұлттық ойынға деген құмарлық ата-баба қанымен келеді деген сол рас па? Сосын мынау ұлттық ойындардың қазіргі таңда мынау адам ағзасына, денсаулығына пайдасы бар ма? Сол туралы айтып кетсеңіз. Көкпарға енді жалпы осы келген себебіміз бірінші жаңа өзіңіз айтып кетсіз, қанмен келетін спорт түрі деп. Мен жаңағы әкем шапқан, ағаларым бәрі шабандоз, атам да шапқан шабандоз болған, атам атасы да шабандоз болған. Соны енді бала күнімізде кішкене күреспен айналысып жүрдік. Күреске қатысып, оған дейін жаңағы әкем атқанмын, көкпар шап деп, кішкене сүйек атайсың деп, жаңағы күреске де берген сол болу керек. Соны жаңағы жайлап ат жалын тартып мініп, атты тарап, атқа қызығушылық пайда болғаннан кейін күресті қоя бастадым. Өйткені жаңағы атқа деген көңілім ауып кетті да. Сөйтіп көкпарды бастап кеттік. Содан жаман болған жоқ, өкінбейміз көкпар спортын таңдағанымызға. Қаншама жарақат алдық, қаншама сотрясение алдық, аяқта кетті, қолда кетті деген, бірақ мынау айтады ғой, ешектен құласаң тұяғын төсейді, аттан құласаң жалын төсейді деп. Ат жануар, жылқы жануар әрқашанда сені ұятқа қалдырмауға, сүрінбеуге, құламауға тырысады. Енді көкпар деген нағыз ер азаматтың спорты ғой. Оны атқа мініп, жаңағы додаға түскен кезде оның бір сезімі бөлек енді. Енді ат дайындаудың өзі білген жұмыс. Оны жаңағыдай 40 күн шілде, жазғы шілде, қысқы шілде дейміз. 2 мезгіл жем беріп, сылап, сипап, одан кейін жаңағы суытып бастайсыз. Кемінде 60 күн, 70 күн суытасыз. Содан кейін барып жаңағы додаға салып, сол додада бір салым салып, 2 салым салған кезде жаңағы мерейің үстем болып, енді ол көңіл енді керемет енді ол. Сол кезде не бір жаңағы пәленбайдың жылқысы бар, пәленбайдың қойы бар, жаңағы жиптары бар, жігіттер қызығып тұрады. Ай шіркін, бізде қанша дүниеміз бар, бірақ мынандай бір атымыз жоқ қой деп. Сол себептен енді атқа құмар болған азамат еш уақытта жаман болмайды. Ат үстінде жүрген жігіттердің бәрі жалпылай өтірік айтпайды. Баяғыда бізде енді аттың үстінде жүрген жігіттер қол алысқаннан кейін бітті, сол нотариус сияқты жаңағыдай бітті, бітімгершілікке келген. Одан кейін жаңағыдай келесі жолы былай айттың, сен былай айттың деп неге салынбағанда, мен мысалға атам, Рүстем атам 2 қарындасын бір атқа ауыстырып жіберген. Кезінде атқа ғашық болған. Сөйтіп қазір сол жиеншарлар дейміз, енді сол Құлажан Тоғайбаев деген жаңа шабандоз, сол әпкемізден тараған ұрпақ. Соларға тисе, мен сендердің әулеттерінде тұқымдарында шабандоз жоқ еді, бізден алып келген сендер келіп. Қазір Азия чемпионы, әлем чемпионы жаңа Құлажан, өзіміздің әулие-ата командасының белді мүшесі. Сонда жаңағы атқа құмар болған ғой, атқа ғашық болып, қария кісіге айтқан, мынау атыңызды сатыңыз маған. Сонда кісі айтқан, мен атты сатпаймын. 2 балам бар, үйілмей жүрген, сол 2 балам қалмалы болды. Сонда жаңағы жарайды болды, ақсақал, батаңызды беріңіз деп, 2 Айымжан, Балымжан деген әпкесін
бір атқа ауыстырып жіберген ғой. Бірақ енді арасында жөн жосықтар болған, бірақ дегенмен сол атқа құмарлықпен жаңағы құда болып, жекжат болып сондай не қалған. Сондағысы бір ауылда жаңағы бір кісінің Панапбай деген кісі бар екен. Сол кісінің бір жүйрік тораты бар екен. Жылқы жетпейді дейді жаңағы. Көкпарда ғана енді ат бойы жеткізбей, шаңына жеткізбей кетеді екен. Сондағы арманы сол кісінің атына жетсе екен деп армандап келіпті жаңағы көк атта. Ана кісі де естиді, Рүстемнің жаңағы Алыптың баласы Рүстем деп. Атты беріп жіберген. Сұмдық жаңағы Сайгүл. Сөйтіп жексенбі көкпар шапса, сәрсенбі көкпар. Енді ол кезде көлік жоқ, атпен жүреді. Сөйтіп сәрсенбі көкпар ауылдағы көкпар үлгеріп жаңағы Панапбайдың торатына жетіп серкені жұлып алды. Ол кезде енді қазір ғой енді тартпа тиме деген әңгімелер көбейіп жатыр. Ол кезде әкең де болса тарт деп ешкімге қарамайтын заман. Сөйтіп сол торатқа жетіп жұлып алып, сонда әкесі сезіп қойыпты жаңағы салым салып мініп келе жатқан кезде айтқан екен, балам атың құтты болсын деп. Бәлей болсын әке деп. Сөйтіп атты қайдан алдың деген ғой. Дос болып мінгізбеді деп жаңағы күмілжіп қалған екен. Сөйтсе айтты, дос болып мынандай атты ешкім мінгізбейді. Айымжан мен Балымжанды құртып келгеннен саусың ба деп. Құрттым жәке дейді. Бәрі ұрсып, қамшымен ұрып, ол заманда бұл заман екі атпен бір атқа ауыстырып жүрген не деген сұмдық деп. Қойыңдар енді, ол да бір елі шығар. Деп содан араласып, сол Құлажан Тоғайбаев деген жаңағы шабандоз шығып жатыр. Біз әйтеуір мақтанамыз. Оларды біздің нағашыларымыз деп құрмет тұтады. Сол сияқты енді ат деген, атқа жақын болған азамат жаман болмайды еш уақытта. Жерде қалмайды деген сияқты, ат жерге қаратпайды ғой. Қандай денсаулыққа пайдасы бар ат спортының? Енді мен өзім былай зерттеп жүрмін, біздің шабандоздардың, жалпы көкпаршылардың өте көп балалы деп айтсам болады. Бесеу, алтау, жетеу шабандоз нағыз атта жүрген азамат денсаулыққа өте пайдалы. Қазір енді көбінесе бәрі ізденіп жүр қазір. Көлікке көп отырады, атқа көп мінбейді деген сияқты. Жайдағы атқа мінетін жерлер іздеп жүреді мысалы. Біз енді шабандоздардың ат дүниесіне жақын азамат аптасында 7 күн болса, сол 7 күнін жоқ дегенде 3 күн сол аттың жанында, 4 күн аттың жанында атқа мінеді. Қазір енді жас шабандоздар да атқа құмар. Ат жылқы тұрған үйде жаңа шайтан жоламайды деп айтады. Кісінеген кезде шайтан қашып кетеді деп айтады ғой. Сол сияқты енді денсаулық өте пайдалы ғой. Оны аттың жаңағыдай жанында жүріп, атты жаңағы уақыт көп талап етеді. Мысалы ат деген, жылқы деген бір күн уақытын қалай өтіп кеткен білмейсің аттың жанында жүрген кезде. Төк мына азында таң атқан сияқты кеш батты ғой деген сияқты. Сол себептен де аттың өте денсаулыққа пайдасы өте көп. Енді оны жаңағы ипотерапия деп атады. Мысалы қазір бізде басқа облыстардың бәрінде бар. Енді бізде әлі ондай не жатқан жоқ. Енді келешекте болатын шығар. Жаңағы Ақтөбе облысында көрдік, үлкен манеж бар. Сол жерде жаңағы салауымен ауыратын балдардың бәрін сол атқа мінгізіп жатыр. Өздерінің жаңағы арнайы ер тоқымдары бар екен. Аттың пайдасы көп қой адам. Сол кезде жаңағы балдардың қуанышын көрсеңіз риза боласыз да, жаңағы атқа мініп, енді ол байқұс балдар жүре алмайды, неламайды. Сонда жаңағы кезекте тұр енді. Кезекте тұр, кезек мінгізіп жатыр. Енді оның әрқайсысына бір пәленбай уақыт бөлетін уақыт жоқ қой енді. Әрқайсысына 3 минуттан ба 4 минуттан ба деп бөліп жатыр. Соның өзі оларға бір үлкен бір әсер беріп жатыр енді. Қуанып, кезегі жақындаған кезде қуанғанын көрсеңіз көзіңізге жас келеді. Сол сияқты сондай, егер сол ипотерапия атпен жаңағы емдемейтін болса, ол пайдасы болмаса, іске аспайтын еді ғой. Қазір облыстардың бәрінен жаңағы манеждер соғылып, сондайға жақсы көңіл бөліп отыр. Енді біздің облыстың да құдай қаласа сондай болып қалар. Керекті нәрсе жалпы. Нұреке, сіз осыдан 5 жыл бұрын Қазспорт бағдарламасына интервью бергенде айтып едіңіз, менің арманым осы Қазақстанда Тараз арена, Халық арена сияқты көкпар арена деген бір спорт кешені соғылып ашылса деп арманыңыз бар деп айтып едіңіз. Сол арманыңыз орындалды ма? Және қазіргі таңда ұлттық ойындардың дамуына көңіліңіз толады ма? Ол арманым әліге орындалған жоқ. Енді кез келген спорт болса да, мысалы футболды көру үшін футболға барасың, аренасы бар. Хоккейді көру үшін хоккей барыс арена деген бізде елордамыз Астанада қандай керемет. Мен өзім хоккейді жалпы ұнатпаймын. Былай телевизордан көрген кезде қызық емес та. Шайбыз аяқта ойыншылар бір-біріне соғысып отырады. Футбол енді қызық. Содан жаңағы бір Астанаға жол түсіп қалыпты, соны хоккейді барып көруге тура келді жаңағы. Бір керемет ойын екен енді.
жаңағы тірідей көрсеңіз енді анау 3 таймы тез бітіп қалды маған мен үшін. Жаңағы ендігісі қашан болады екен деп жаңағы күттім. Соның жаңағы уақытымыз тығыз болуына байланысты кетіп қалдық. Бірақ соны тағы да көргім келіп жүрді. Ана енді ана аренада отырып көрген тура бір енді бір керемет әсерленеді деген. Сол себепті біздің көкпарда мысалға енді өткенде біздің жаңағы статистика дәлелдеп отыр. 44 ипподром бар екен Қазақстан бойынша. Қағаз жүзінде. Оны енді білеміз ғой, қайсысы ипподром жарайды, қайсысы жарамайды. Бізде енді бір санаулы бір 2-3 ипподромымыз бар Қазақстанда, жаңағы чемпионаттар, басқа жарыстар ұйымдастыруға ыңғайлы деген. Бірақ оның өзі біздің көңілімізден шықпайды мысалға. Көрермен алыс отырады, көзінің құрыш қанбайды мысалға. Айдалада көрген нәрсені әсерленбейсің. Неғұрлым жақын көрсең, керемет әсерленесің. Сол себептен енді бір арена соғылатын уақыт келді. Енді біз қазір мынау жаңағы ағаларымыздың бәріне де жоғары жақтағы кісілердің бәріне мүмкіндігінше айтып жатыр. Осындай бір ұлтымыздың ұлттық құндылығымызды көтеру үшін ұлттық спортымыз кез келген мысалы Американың өзінің жаңа бір таяқпен ұрып бейсбол деген спорты бар. Енді бүткіл халқы келіп соны жанкүйері болып қандай көреді. Былайша қарап отырсаң түк те қызық емес. Бір шарды ұрады, доп ұрады, артынан ала жүгіреді. Оның жерінде көкпар қандай әдемі. Сонда енді бір арена соғылып қалған жер енді. Онда лақаз жетіп қалармыз. Енді соғылып жатса нұр үстіндер, бірақ енді біреу бізге аз болады. Кемінде 2, 3 соғылу керек. Сонда жаңағы мынау сіз өзіңіз барып сол көкпарды көрген кезде керемет әсер алып, келесі көкпар қай күн болады екен деп жаңағы программадан іздеп отырасың. Әсіресе мынау біздің ең мықты азулы командалар ойнаған кезде уақыттың өзі зор өте шығады ғой жаңағы. Енді жеңіп жатсаң уақыт өтпейді, жеңіліп жатсаң уақыт тез өтеді деген сияқты. Жалпы енді анау өзіңіз айтып кеткен жаңағы дамуына келетін болсақ, енді бізде осы 2001 жылдан бері арнайы чемпионат Қазақстанда өтіп жатыр көкпардан. Ең бірінші тұңғыш чемпион осы Жамбыл облысы Әулиеата командасы атандық. Өскемен қаласына бардық, Шығыс Қазақстанға. Өмірімізде сыртқа шығып көрмегенбіз. Мына тұрған Жуалы, мына тұрған былайша айтқан кезде бір 70-80 шақырым аралығында жүрген азаматтарымыз ғой, ол кезде сыртқа шықпағанбыз. Сол жаққа барып, шығыстың елін көріп, шығыстың қонақжайлығын көріп, бірінші чемпионат жаңағы барлық өңірлерден келіп, ойпырмай мына облыста да шабандоз бар екен ау деп. Жаңағы біз солтүстік жақтарды ойлаймыз ғой, енді олар көкпар түсінбейді, атқа мінемейді, неге? Дегенмен бар екен, мықты жігіттер бар екен, шабандоздар бар екен ояқта. Содан жылда өтіп келе жатыр. Бірде бір рет тоқтаған емес. Осы пандемия кезінде бір-ақ жыл, сол 19 жыл өтпей қалды, 20 жылы. Одан кейін жаңағы 2013 жылы осы Бекболат Қанайұлы Тілеухан ағамыз келгеннен кейін жаңағы әлем чемпионатын өткізді, Азия чемпионатын өткізді. Ол кісі өте көп үлес қосты ұлттық спорттың дамуына, әсіресе осы көкпарымыздың дамуына, жаңағы халықаралық аренаға шығуымызға сол кісі себеп болды. Содан әйтеуір енді келе жатыр ғой, қазір өңірлердің бәрінде мектептер бар, клубтар бар, жұмыс жасап жатыр. Одан бөлек жаңағы көкпардан бөлек аударыспақ, теңге ілу, жан бату деген спорт кірді. Аударыспақтың өзі қазір бізде енді чемпионат бірге өтетін бәрі. Көкпарымыз, теңге ілуіміз, аударыспағымыз бір 10 күн ішінде бітіретіміз. Сонымен оларда біз көкпардың көлеңкесінде қалып кетіп жатырық. Бізге көңіл дұрыс бөлінбей жатыр деп, осы биылдан бастап оларды бөлдік. Көкпар өз алдына бөлек чемпионат, аударыспақ бөлек, теңге ілу бөлек, жан бату енді дамып жатыр оларда. Спортшылардың қызығушылығы, анау теңге ілу бұрын жаңағы 20 секундтың ішінде 7 теңге ілу, 5 теңге ілу шығу керек. Қазір 20 емес, қазір 12 секундта 5 теңге іліп шығады. Одан 2 теңге қостық, 7 теңге қылдық. Сол 7 теңгені жаңағы 200 метрден шауып шығады. 7 теңгені 13-12 секундта алып отыр балдар. Сұмдық енді жаңағы конкуренция дейміз ғой, масқара енді. Оңтүстік Қазақстан жаңағы шабандоздары, батыс Қазақстан. Енді мынау батыс өңірі, мысалы Орал, Ақтөбе, Атырау жақтан көкпармен тайталасамағанмен, оңтүстік өңірден аударыспақпен, теңге ілумен, жан батумен өте мықты. Қазір Ақтөбе облысы аударыспақтан ең мықты облыс болып саналып тұр. Ал осыдан 2005-2006 жылдар жаңадан бастаған кезде Ақтөбе облысының балдарын, біздің Жамбыл облысының балдары итезі құлап қалатын. Аттың үстіне отыра алмайтын. Сонда күлетін, алар қашан адам болады деп. Сол жаңағыдай
еңбектің арқасында айтып енді оларды намыстанады ғой. Біз бұларды көкпардан жеңген болсақ, аударыспақтан жеңген болсақ, теңге бәсекесі болмаса, онда несін біз спорт мекемеміз деп. Сол намысқа тырысып, шабандоздар қазір Арман дейтін жігіт бар, Шыңғыс дейтін өзінің салмағында мықтылар көп еді. Енді былайша келген кезде аударыспақтан бірде Түркістан облысы бірінші орынға шығып кетеді, бірде Ақтөбе облысы шығып кетеді, бірде біз шығып кетеміз, Жамбыл облысы. енді үздік үштікте осы үш облыс жүр. Енді қазір Қызылорда облысы да қосып қалды мықтылардың қатарына. Даму жалпы жаман емес. Барлық өңірлер өзінше бәрі жұмыс жасап жатыр, еңбек етіп жатыр, тер төгіп жатыр, жаттықтырушылар жұмыс істеп жатыр. Білмеген жерлерінде біз жақтан сұрап жатыр. Атты қалай дайындау керек, баланы қалай дайындау деген сияқты. Бір-бірімізге сөйтіп қаражат жағынан мемлекет финансирование бар ма? Қаражат жағы енді ол облыстық спорт мекемесінен, жаңағы спорт басқармасынан барлық айтып отырмын, жаңағы мемлекеттік мекеме, клуб, енді бізде 4 клуб бар. Осы Жамбыл облысында, Атырауда клуб бар. Алматы облысында осындай. Қалғандары спорт мектептер. Спортшы көкпаршылардан жалақы қойып қойған. Қазір көкпаршы деген жоқ. Жақсы көкпаршы шықса сарт еткізіп бәрі жаңағы жалақы отырғызып қояды. Менің ағаларым қызығады қазір. Айтады, сендер дейді бақыттысыңдар дейді. Әрі өздеріңнің сүйікті спорттармен айналысасыңдар дейді. Сол үшін жаңағыдай айлығы болсын, жалақы болсын. Біз дейді басқа бір жерде охрана болып істейтінбіз, болмаса басқа жұмыста істейтінбіз. Бастығымыз көкпарға жібермейтін дейді. Жалынып, жалбарынып әйтеуір орнымызға бір адамды әкеліп қойып, оған пәлен бақша төлеп, сөйтіп барып көкпарға баратынбыз дейді. Құмаршылық қой жаңағы, ол сен жұмыстасың деп көкпар тоқтатып қоймайды. Қазір сендердікі керемет қой дейді, көкпарларын шауып жатсыңдар, оған айлықтарын да отырсыңдар. Жаңағы оқу жаттығу жиын жасап отырсыңдар. Енді етікпен, жаңағы атпен қамтамасыз етіп жатыр, бәрін жасап беріп жатыр жағдайдың. Соған қарап қызығады. Біздің кезімізде шіркін-ай осындай болғанда талқандайтын ек деген сияқты. Нұреке, жастарға ұлттық ойындарды дәріптеу және жергілікті халықтың ұлттық ойындарға деген қызығушылығын арттыру бағытында мемлекет тарапынан қандай іс-шаралар ұйымдастырып атқару керек сіздің ойыңызша? Өйткені сіз бір бағдарламада айтып едіңіз, мынау қырғыз ағайындарда ат спортына қызығушылық деген керемет. Жаңа көкпар ойыны болған кезде ол жақта жаңа 5-10 мың жанкүйерлер келіп отырады деп. Ана бізде айтып едіңіз, 100 адам, 200 адам көп болса қарап тұрады. Соның өзінде де жаңағы арнайы арена жоқ, халық алыста тұрады, жақыннан көре алмайды. Ана қырғыз ағайындардың жаңағы қызығушылығы деген осы көкпарға деген керемет. Одан кейін жаңағы көп мен комментарий оқимын, сол кезде сіздің мынау бағдарламада берген Қазспорт, басқа да бағдарламаңыз берген комментарий оқимын астына интернеттен. Сол кезде жаңағы сіздер ұтып кеттіңіздер, Азия чемпионы болдыңыздар, дұрыс па? Қырғыз командасы ұтқан кезде сол кезде жаңағы біз есесін қалай жіберіп қойдық, енді рет бермейміз, ол өмірде бір-ақ рет болған шығар. Қазақ ағайындарға орнымыз берген, бірінші орын біз бермейміз, енді ояқтайын қызығушылық керемет, кішкентай баладан бастап шалға дейін. Сондай бізде мынау өзіміздің жастарымызды қызықтырып, сол спортқа деген біз енді көбінесе білеміз, біздікі бокс, күрес жастардың қызығатын жаңа. Ал енді мынау сол сіз сияқты көкпар, жаңа сіз айтқанда теңге ілу, жамбы ату деген ойындар аударыспаққа сол жастарды тарту үшін мемлекет тарапынан, біздің үлкен ағалар тарапынан, буынымыздан, ата-аналар тарапынан қандай іс-шара ұйымдастыру керек, соны ойыңызбен бөліссеңіз. Енді жаңа айтып кеттіңіз, мынау айырқалпақты ағайындар, енді көршілес қырғыз ағайындар, енді хабарласып, звондасып, жағдай сұрасып тұрамыз. Ол достар көп, шабандоз үзеңгілес бауырлар бар. Оларда әр ауылдық округке бюджеттен ақша беріп қойған. Жаңағы сол көкпарға ғана, көкпарды дамыту, жарыс өткізуге. Сонымен жаңағы өздері 4 аудан, 3 ауыл бірігіп, сол ауылдан жеңімпазы ғана ауданға шығады екен. Ауданның жеңімпазы облысқа шығады. Сонда былай қарап тұрсаңыз, олардың әкімияттарының, әкімшіліктеріне ақша бөлініп қойған. Әкім жалынып жүреді бізге дейді, шабандоздар дейді. Ойбай, команда құрайықшы, етіктерінде әперейін, міне ақша бар, көкпар ұйымдастырайық, формамызды әпереді дейді. Содан жаңағы былай жатқан кезде шабандоздардың қалтасына ұрмайды да. Мысалы намыс үшін деп көп шабандоздар, мысалы біз облыста өзіміз жарыс өткіземіз кейде. Сонда жаңағы алыс шалғай аудандардан келеді. Қалай ауданнан жаңағыдай қаражат берді ма, үйтті ма, бүйтті ма десем, жоқ, аяқтым ағай. Өзіміз әйтеуір балалар жиналып келдік. Өзіміздің қалтамызға ұрдық, мәшинені пәленбайымға жалдадық. Анау атты— пәленбайым қалдық деп. Сол енді көкпар деген бұл спорт өте шығынды көп талап ететін спорт.
бұл жаңағы футбол емес, бокс емес, жаңағы добыңды арқалап кете беретін, жаңағы кетіңді салып добыңды. Бұл жерде ат жеткізу керек, аттың егесін жеткізу керек. Оны жаңағыдай қошеметтеп бір бөлек машина апармасаңыз, ол сығылысып баратын болса, атын түсіріп ақ қалады, мен бармаймын, мен мынау көңіліме жақпады деп. Действительно сондай, ол аттың егесін көңілін табасыз. Сол сияқты жаңағыдай олар өздері жақсы бір бағдарлама енгізіп қойған. Сөйтіп өздерімен өздері бүйтіп ауыл болып ойнап. Енді бұл көкпар деген командалық спорт деген ауылдың ауыз біршілігін біріктіреді, біріншіден. Дұрыс айтасыз, жастар. Жастар бас бірігеді. Намысты болады. Мысалға біріккеннен кейін жаңағы ақылдасады ғой, енді қашанға жеңіле береміз, дайындалайық. Мысалға қомақты жаңағы кәсіпкер ағалары бар мысалға. Барып айтады, мына кеше пәлен ауылдан жеңілдік, бізге ат әпер, бізге ананы әпер, жағдай жаса бізге. Сол себепті ауылдың ауыз біршілігін біріктіреді. Ауыл өте ұйымшыл болады. Жаңағы одан бөлек ауыл жаңағы мынау Қуат деген досым бар, жаңағы қырғыз досым. Сол ауылға арнайы жаңағыдай ауыл болып ақша жинаймыз дейді. Сол ақшадан жаңағы ат аламыз дейді, етігін әпереміз дейді, шабандоздардың жағдайын жасаймыз дейді. Сөйтіп көкпар оларда бірінші спорт түрі болып тұр ғой. Бітті, оларға жаңағы футболыңыз, басқа спортыңыз қызық емес. Тек қана көкпар, көкпармен олар жаңағы ауылдың шабандоздарының қолынан келетін көкпарға тарту ғой. Басқа енді былайша айтқан кезде енді атқа мініп жүргеннен кейін, атқа мінгеннен кейін міндетті түрде көкпар тартып, біреуге тиісін келіп тұрады, көкпар шапқызып олар төбелеседі деген сияқты. Атқа мінген адам арқаланып, ана бір кино шықты ғой, жаңағы Аппақ келін деген. Сонда жаңағы құдасы негр қара нәсілді азаматты атқа мінгізіп қойып, сонда құда мен біреуге тиісін келіп тұр деп атқа мініп анайын жаңағы, ой қой, бұл аттың өзінің осындай несі бар. Шынында сондай бар, атқа мінгеннен адам делебесі қозып көкпар шаппаса, ол міндетті түрде біреуге тиісіп төбелесу керек та. Көкпар деген сол үшін ойлап шығарған болу керек, сол жаңағы жындарын шығарып, бойында күшін азайтсын деген сияқты. Сол сияқты енді бізге де жалпы бізден жаңа айтып отырмын ғой, бір облыстың біз енді жылына 2 рет кейде 1 рет облыс жаңағы біріншілігін жасаймыз, аудандар шақырып. Сонда бізде енді ауданның бәрінде команда бар, көкпар бар. Сонда 7-еу келеді, 6-ау келеді, келмей қалады, звондайсыз. Неғып келмедіңдер, бізде ақша жоқ, қаражат жоқ, бөлінген жоқ, қайтып барамыз, қайтып былтыр өзіміз күшімізбен барып, биыл кім береді бізге деген сияқты. Сондай енді сол жағынан кішкене біз не қылып жатырмыз кішкене. Сол округтерге міндеттеме жасап қою керек те бізге. Ауыл округ әкімдеріне міне. Мысалға мынау Меркі ауданы осы жағынан бірінші орында тұр. Олар жаңағы ауыл округке ақша бөлінбесе де, олар жаңағы ауыл азаматтары, шабандоздары эстафета ұйымдастырып қойған. Мысалға жаңағы кубок переходящий, ауыспалы. Мысалға бүгін мынау ауыл өткізеді, мынау айда, келесі айда анау ауыл өткізеді деген сияқты. Олар енді көкпар керемет дамып жатыр Меркеде, Меркі ауданының өзінде. Мықты шабандоздар шығып жатыр. Басқа ауданда ондай тіршілік болып жатқан жоқ. Мына Жуалы ауданы кішкене 1-2 жыл бұрын сондай әрекет жасап еді. Олар да кішкене саябырсып қалды. Ондай командалық жүйеде көкпар көп болды. Жаппайға көңіл алып кетті елдің бәрі. Жаппай көкпар дейміз оны. 1000 ат, 500 ат шабады. Бұл жерде енді былайша айтқанда енді жаңағы дүние үшін шабасың ғой енді. Қомақты ақша тігіледі, қомақты дүние тігіледі, қазір көлік, автокөлікте тігіліп жатыр. Бір күн енді уже мынау енді оңтүстік өңірінде енді салымның көкелері тігіліп жатыр. 9 түйеде тігіліп жатыр, 9 енді осы бір жақында 90 қара тігейін деп жатыр бір азамат. 90 қара деген енді бір әулеттің жағдайы ғой деп ойлаймын енді. Рас. Иә. Енді одан асып бір күн біреу самолет тікпесе де көрдім да, самолет барып, бір самолет барып аласың, бір самолет келіп аласың деген. Сол себепті кішкене мынау салым қорын бір шеттемесе де шлей болып барады. Енді талас болып барады, бір-бірімен бақталас болып барады да. Баяғыда осы аталарымыз айтатын, біз әтір, тарақ, радио тіксе бізге ол үлкен залым еді дейді. Кәдімгі радио бар ғой, ол радиоға қазір радио тіксеңіз, бәрі аттарын демалтып, ортада ешкім болмайды. 50 мыңнан жоғары қарай шабады қазір шабандоздар мысалы. Сол себепті енді қазір онда келешекте қолға алатын шығар. Енді федерация құрылып жатыр. Облыстың өңірлерінен жаппай көкпардың федерациялары ашылып жатыр. Онда шектеу қою керек. Өйткені жаңағыдай көп қаражат тігіліп жатыр. Оны аяқ жағы ұрыс төбелес таласады. Таласқа енді сен 90 малға мысалға көкпар басып кетіп барасың.
90 мал деген енді айтып отырмын бір әулеттің жағдайы ғой. Бір жігіт келді де сені жаңағы тартып мәреге жетпей жаңағы түсіріп жұлып алып кетті. Бітті ғой, соны артынан іздеп жүресің. Ей сен мен не әкеңнің ақысы бар еді. Саған жоқ дегенде сол 5 жылқыны беретін ғой деп жаңағы. Сонда ақыры сондайға айландырып әкеліп соға ма деп содан қорқасың да. Дұрыс. Ол дүние жүрген жерде үлкен дау-дамай көп болады ғой жаңағы. Сол себептен де біздің округтар жаңағы мынау аудан әкімдері сондай осы ұлттық спортқа деген көзқарастарын кішкене басқаша көзбен қараса, енді аудан әкімдері де бар енді ішінде жаңағы ұлттық спортқа жақсы қарайтындар, мысалы осы біздің Жамбыл ауданының әкімі Ерлан Қыдырәлі. Біздің аудан, енді өзім Жамбыл ауданынан. Кезінде Байгелдиев Мақұлбек ағамыз сол кезде әкім болып тұрған кезде бір форум тіктеп берген ауданға. Соны жаңағы бір ауыз айттым бар ол кісіге. Осындай ауданның формасы ескіріпті, аға. Бір жарқырап киіп шығатын бір дұрыстау форма керек мына шабандоздарға дедім. Ой жарайды дедім деді. Жаңағы дем арасында сарт еткізіп форма тіктіріп беріп, қандай әдемі болып шықты жаңағы Жамбыл ауданы. Сол сияқты кейде ол кісілердің құлағына жетпей де қалады ма мысалға? Дұрыс. Жетпеуден. Иә, ол оған қойшы ол оған барғанда не істейді еді, ол не береді дейсің деп жаңағыдай көбісі енді кері тартып тұрады ғой жаңағы. Сонда ол кісіге ешкім айтпаған, мен бір ауыз айтып едім, тағы не керек еді деп жаңағы басқасының бәрі бар, етіктері бар, басқасы аттары бар, тек қана форма. Бір Жамбыл ауданы деп тіктіріп жарқырап шығарды. Қазір Ардақ деген бауырымыз бар, осы кәсіпкер форманың түр-түрін тігіп береді, ақшасын берсеңіз бүткіл Қазақстанға тігіп жатыр ол форманы. Ыңғайлы, әдемі. Ол кісі өзінің орнын тапты десеңізші. Иә, ол да өзінің кәсібін тапты. Енді көкпарда жалпы форма көп жыртылады, жаңағы сөгіледі. Енді ат қатып үйкелгеннен кейін жаңағы тез ескіреді ғой. Сол себептен ол да бір жақсы бір нені тапты. Жалпы бүткіл Қазақстанға тігіп жатыр. Жаңағы несін көрсеңіз, анау мына ауыл деп өмірімізде естімеген ауылдар форма тіктіріп заказ беріп жаңағы біздің басқа облыстар. Сол себептен де сіз жаңа айтып қалдыңыз ғой, мынау жастар қазір көкпарға қатысса, дұрыс па, уже төбелес азаяды. Өйткені көбінесе жастар төбелескен себебі жаңа энергия дейміз ғой, күш қуаты артады. Соны төбелес іздейді. Ана жерде жаңа дұрыс айтасыз, көкпарға қатысса, соның күшін бәрін, энергиясын сол көкпарда шығарса, күш қуатын бәрін бір жағынан төбелеспейді, екінші жағынан жаңа ауыл жастар бірігеді. Одан кейін жауынгершілік жаңа айтамыз ғой, дух пайда болады. Дұрыс па, адам уже өзін тәрбиелейді. Жауынгерлік қасиеттер пайда болады. Дұрыс па, сіздің жаңа сөзіне түйгенім сондай. Біздің мына көбіміз түсінбейді екенбіз, мына көкпар ұлттық ойынымыз мына Қырғызстан деңгейіндегідей жаңа қалыптасса, Қырғызстан деңгейінде сондай қатты көңіл бөлсе, өйткені ол жаңыз қырғыздың емес қой, бәріміз де жауынгер халықпыз. Қырғыз да жауынгер халық, қазақ та жауынгер халық, дұрыс па? Сол сияқты түркмен, өзбек те дегендей, сол біздің ата-бабамыздың құндылықтарымызды арттыру мақсатында, жауынгерлікті арттыру мақсатында осы ат спортын дамыту деген ойыңыз өте дұрыс. Нұреке, мынау енді сіз көп халықтың арасында жүрсіз ғой, жарыстарға да барасыз, семинарларға да барасыз, ауыл-ауылды аралайсыз көкпармен. Соны енді елдермен әңгімелесесіз, ақсақалдармен әңгімелесесіз, шежірелі дуал аталармен әңгімелесесіз. Сол кезде мынау өзіңіз түйгеніңіз бар шығар, қазақ ұлтының жалпы мемлекетіміз болашағы туралы ойыңыз қалай? Бабаларымыздан аманат болып қалған салт дәстүріміз бен ұлттық құндылығымызды, құндылықтарымызды ұстап қалып жандандыру үшін мемлекет, қоғам және өзіміздің тарапымыздан қандай шара атқару керек, соны айтсаңыз. Енді мемлекетте енді өзіміз әр азаматтың мемлекет болуына үлесін қосу керек қой. Ол үлес қосқанда жаңағыдай бар болып айқайлап көшеге шығу мақсат емес. Әркім өз саласында жаңағыдай жұмысын жасау керек та. Мен өзім ойым мысалға. Көкпаршы көкпарын жағынан көкпарын көтерсе, спортшылар өзіміздің жаңа футболшылар дейміз, футбол жағынан, боксшылар бокс жағынан. Әркім өзінің жұмысы бар. Кейде біз енді содан ауытқып басқа жаққа мұрнымыз тығып араласып кететін жағдайлар болды. Сол кезде кішкене мына жақта не алып жүр, бұған қатысы жоқ еді деген сияқты әңгімелер туындайды. Енді мемлекетіміз енді бір басшы болса, қалғаны қосшы болса дейді ғой енді. Бір басшыға бәріміз бағынып, қалғанымыз қосшы болып әйтеуір сол Бауыржан атамыз айтқан жаңағыдай тәртіпсіз ел болмайды, тәртіпке бас иген құл болмайды деп бекер айтып кеткен жоқ қой. Сол сөздің өзінде үлкен мағына бар мысалға. Енді қазір жан-жақты жағдайды көріп отырсыздар. Қазір
көптеген осы елдің бәрі басқа мемлекеттер біздің жерімізге көз тігіп отыр. Мысалы санаулап бір біріңізді танитын қазақстандар ғой дейді. Енді жерлерінің көлемі 5 Франция, жаңағы пәленбай Европа сиіп кететін жерлерің бар дейді. Ал енді өзіміз өстіп бір үйдің баласындай болып жұмылар көтерген жүк жеңіл дейді. Сол сияқты жаңағыдай алауыз болмай жұмыс жасап, әйтеуір елімізге деген бір еңбегіміз сіңіп жатса, сонда ел болып кетеміз да енді. Айтпаса ол қиын ғой қазір. енді анау былай айтты, интернет, өзіңіз айтпақ, интернетті ашпасаңыз жаңағыдай небір айтады ғой, анау аяғы жаман төрді былайды, аузы жаман елді былғайды деп. Елді былғап жатқан адамдар көп. Рас. Сөйлеп жатыр. Оны тыңдасаң жаңағыдай шынында анау жаңа айтып отқан адамды жек көріп, осы көрген кезде басынан барып қолыңа түскен затпен ұрғың келіп тұрады ғой. Ал оны көбісі түсінбейді. Ой, бұл шында осындай екен ғой деп, оған ешқандай дәлел жоқ қой мысалға. Сол себептен енді ондайлардың бәрі, мен былайша айтқан кезде ол провокаторлар ғой, былай. Басқа қаржыландырып отқан азаматтар бар шығар оларды мысалға. Енді айтып жатады, ауылда тұрғаннан кейін, ой, анау бүйтіпті, анау сөйтіпті дейді. Мен өз басым ондайларға ешқандай мән бермеймін. Осы еліміздің ел болып қалыптасуына өзімді бір кішкене үлесімді қосып, осы жастарды тәрбиелеп, өз артымыздан бірнеше шәкірттер бар еді, қазір де шығып келе жатыр. Оларға өзіміздің шама шарқымыз келгенше түсіндіріп айтамыз. Осы көкпардың қалай бастаған болса, көкпарды ала келсек, әшейін мемлекетті алмай ақ қой, мемлекеттің қалай мемлекет болғанын айтпай ақ қояйық. Оның кезінде енді көрдік қой, бала болсақ та жаңағы светсіз отырған күндеріміз болды, басқа деген сияқты көп. Көкпардың өзін қалай дамыттық мысалға. Басында мысалға 4-ақ облыс келді, 3-ақ облыс келді. Одан 7 облысқа болған кезде қуандық. Қазір өңір жаңағы 20 өңір келген жоқ. Ең соңғысында 17 өңір келіп, соңғы чемпионатта 17 облыстан келіп жаңағы қаламыз бар. Міне даму деген осы деймін, міне дамып жатыр. Тура сол сияқты ғой, мемлекетімізде солай қалыптасып, қазір енді мақтанамыз, мысалы Астанамыз бар, анамыз бар. Құдайға шүкір, Астананы кез келген адам көрсе көз тойады мысалға. Қай мемлекеттің астанасы сондай болып отыр мысалға. Осы былтыр не болды, жаңағы федерация кубогы болды. Сонда жаңағы өзімізбен бірге жаңағы қырғыз ағайындар, бір-екі қырғыз бала ағайынды балдар барған Астанаға. Соны ертіп барып қонақ жайлық танытып көрсеттік. Ой дейді, Астаналардың керемет қой, бір шетелдің, бір Америкада жүргендей болдық, жаңағы кешкісін серуендеп жатырмыз ғой. Бір жаңағы адам мақтанып марқайып қалады екенсің, міне біздің Астанамыз осындай деп. Келмеген ғой, көрмеген, өз көзім енді былай көргем, естиді ғой, телевизордан көргем, бірақ жалпы анау тірідей өз көзіммен көргенге жетпейді екен ғой дейді. Бәйтерекке шықтық, ана көрсетті, мынаны көрсетті. Сол себептен де ол сол жаңағы өзіңізді көріп бастар ғой, сол ел ішінде, елдің арасында ірткі салып жүргендер көп қой қазір. Өте көп. Сондайлардан кішкене солар ауыздарын еге болып, басқаша жастар қазір қай жастарға қазір айтып отырмыз, соларға еліктеп, ой былай осылай екен ғой деп, солардың артынан еріп кететіндер де болады мысалға. Ондай болатын болса, біз ел болмай кетеміз. Шынын айтқан кезде енді былай біреу былай тартса, біреу былай тартса, жан-жаққа талан-тараж болып кететін сияқтымыз. Сол сияқты енді ауызбіршілік керек, бір жаңа тудың астында бірігуіміз керек. Біріміз басшы болса, қалғанымыз қосшы болып, соны айтады. Нұреке, ұлттық салт-дәстүрімізді дәріптеу мақсатында мен білемін, сіз енді Нәби ағамыздың жанұясында ол кісі бүкіл қазақтың шежіресін беске білетін кісі, тарихшы кіші, бүкіл өлкеміздің ол кісі тарихын білетін. Сол сияқты жанұядан өстіңіз, өзіңіз де мысалы көрдіңіз, ол кісімен көп жүрдіңіз. Қазір де мысалы жарыстарға барасыз, Шымкентке, басқа жаққа, Қырғызстанға барсаңыз да сол жақтың ақсақалдармен сөйлесесіз, әңгімелесесіз. Сол ұлттық дәстүрімізді насихаттау жағынан жастарымыз көбінесе қазір көрдіңіз ғой, мынау дінге бет бұрып кетті, көбінесе бізде сәлем салу керек жоқ, намаз оқымаса ата-анаңмен араласпа, бауырыңмен дегендей. Соңғы кезде кейбір жастарымыз теріс жолға түсіп кетіп жатыр ғой. Сол ұлттық құндылықтарымызды, салт-дәстүрімізді дәріптеу қай жағымыздан қате кетті, осы жастар жағымыздан, соны қалай түзейміз? Сіздің ойыңыз, айтсаңыз, пікіріңіз білсе. Енді
қазір жастар көбінесе мынау әлеуметтік желіде отырады ғой, телефонда. Ол көгілдір экран деп баяғыда телевизорда кешкісін ол телевизордың үстінде бір әдемі бір қыжымнан бір шымылдық тұратын. Әлі күнге есімізде. Рас. Иә. Сонымен жаңағы бәрі малды жайғап болып, шайды ішіп, одан кейін барып жаңағы көтеріліп, шымылдығын ашып, телевизор көреміз деп жаңағы. Ол телевизорда оған дейін қосуға болмайды. Қосып қойсаң жаңағы үйде айқай шу, неғып ерте қосын. Өйткені жұмыс істелмей қалады ол. Жұмыс істелмей қалады телевизор. Анау қар көрілмей қалады, малдың ас шығармай қалады, мал су ішпей қалады деген сияқты. Сөйтіп жаңағы сол бағдарламаны көретінбіз мысалы. Сол кезде бір әшейін бір ер азаматпен жаңағы әйел азамат бір-біріне бүйтіп жақындасып қалса, тез арада жаңағы ей деп басқа каналға қойып жіберетін, болмаса жаңағыдай тез қарап қалатынбыз өзіміз. Иә. Қазір ондай жоқ мысалы. Қазір барлық балалардың қолында телефон. Ол не көріп жатыр, нені көріп жатыр, нені көрмей жатыр мысалы. Оны ата-анасы мысалы өзімізде балаларымызда телефон бар, оны қай кезде қадағалайсың мысалы. Қадағалап жатқан да жоқпыз шыны керек. Телефон деген былайша айтқан кезде жастардың бәрін бүлдіріп жатқан осы әлеуметтік желі. Оның пайдасы да бар, пайдасынан зияны көп па деймін да өзім. Сол себептен де жастар енді қазір еліктегіш қой, біздің жастар алғыр кез келген нәрсені жаңа тез алып кетеді, тез қабылдайды. Сол жағынан енді осындай бағдарламалар көбірек енгізіп, осы дұрыс тәрбие беретін, дұрыс жол беретін бағдарламалар болса, соны көріп, мынау былай екен, мынау былай екен деп көз ашылатын еді. Дұрыс. Енді сол жағынан сөйтіп тәрбиелейді, басқа тәрбие жоқ енді. Нұреке, алтын уақытыңызды бөліп, біздің студиямызға келіп, мынау ат спорт, көкпар спортын дамыту бағытындағы өзіңіздің ойыңызды айттыңыз. Мынау басқа да қоғамда мынау мазалап жүрген мәселе бойынша өз пікіріңізді білдірдіңіз. Рахмет. Нұреке, мынау біздің енді дәстүріміз бойынша студиямыздың қонағына мынау кәдесиіміз бар еді, соны табыстауға рұқсат етіңіз. Өткенде естідік, сіз неге барып келдіңіз, мынау умраға барып ниетіңіз қабыл болсын. Сол мақсатта мынау енді хадистер жинағы сізге ұсынуға рұқсат етіңіз. Мына жерде міне Имам Науи деген кісі шығарған, мынау біздің қоғамдық келісім комитетінің дінтану сараптамасы 10 қорытындысы берілген. Бұл кітапты алып, қолыңыз бос кезде, көкпардан, спорттан бос кезде оқыңыз. Ертең Құда қаласа ата боласыз. Нәби Ақсақал ағамыз сияқты үлкен ата болыңыз, дана болыңыз, шежіреші болыңыз. Оны да жастарға тәрбие беріңіз де, бұны да білгеніңіз дұрыс деп шығар, қабылдаңыз. Рахмет. Алла разы болсын. Рахмет көп. Керемет. Нұреке, мына біздің бағдарлама дәстүрі бойынша бәріміз білеміз, 40-тың бірі қыдыр, жауымен жерге көреді, батамен ерге көреді деген мақалдарымыз бар. Соған байланысты мына біз студияның қонағына бата сұраймыз. Бата берсеңіз. Аумин. Бисмилля. Ал. Ел аман, жұрт тыныш болсын, елдің іргесі мықты болсын, еліміздің атын шығарып жүрген спортшыларымыз аман болсын. Құрметті көрермен, осымен бағдарламамыз аяқталды. Эфирде келесі кездескенше күніміз жақсы болсын.